Эфирде бірін шығарғанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен танысып болыңыздар. Бұрынғы банкир марқұм Андрей Беляевтің зәулім үйі алдағы уақыттарда сатылымға қойылатын болады. Садовой ауыл тұрғындары тасқыннан келген шығынды есептеген сарапшылардың қорытындысына үзілді-кесілді қарса, олардың енді сотқа жүгінуіне тура келеді. Қаламызда шертпе күй өнерін насихаттаушы Күлмара Рахымбекқызының күй құдіреті атты шығармашылық кеші болып өтті. Бұрынғы банкир марқұм Андрей Беляевтің зәулім үйі алдағы уақыттарда сатылымға қойылады. Бұл баспана қазіргі Валюттранзит банктің ликвидациялық комиссиясына тиесілі. Мамандардың айтуынша, сатылым үйдің толығымен қанша тұратыны белгілі болғаннан кейін ғана саудаға қойылатын болады. Марқұм Андрей Беляевтің атындағы зәулім үй мен балабақша бұрынғы Валюттранзит банкінің қарамағына алынды. Сот шешімін құзырлы органдар қабылдайтын болады. Бүгінгі күні керекті құжаттар жинастырылып жатыр. Андрей Беляев кезінде қайта жөндеу жұмыстарын жүргізуге тапсырыс берген болатын. Алайда сол мәселелердің туындауына біршама қиыншылықпен кедергі болып тұр. Беляевтің баспанасын ликвидациялық комиссия тексергеннен кейін бағалаушылар өз істеріне кіріспек. Кейін үйді сату арқылы тұтынушылардың қарыздары өтелетін болады. Қаражат көзі табылған бойда алдыңғы қатарлы салымшылардың қарызы қайтарылады. Жалпы есеппен 39500 адамға қаражаттарын қайтару керек. Қазіргі таңда бұл іс қаралу үстінде. Тек жоғарғы өкілдердің қолы қажет. Ол болған жағдайда 5000-ға жуық салымшылар өз ақшаларын кері қайтарып ала алады. Енді бұрынғы банк басшысының жеке меншігі тек бағалаушылардың тексерісінен кейін ғана сатылымға қойылатын болады. Әзірге қызметкерлер қандай да бір мәлімдеме жасаудан бас тартып отыр. Әлия Мұхамедияқызы, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облысындағы Садовой ауыл тұрғындары тасқыннан келген шығынды есептеген сарапшылардың қорытындысына үзілді-кесілді қарсы. Өйткені үйлерінің жөндеу жұмыстарына кететін қаражатты тым төмен бағалаған. Ал әкімдіктегілер талаптарымен тіпті санаспай отырған көрінеді. Мұна Уәжіпов әулетінің 20 жылдық тарихы бар баспаналары, Баймырза мен Нұра өзенінен аққан су баспананы түгелдей жайпап кетіпті. Сарапшылар қабырғалары әлі кеуіп те үлгермеген баспананы 500 мың теңгеге бағалаған, бірақ үйелері ол сомаға наразылық танытып отыр. Үшінші күнде қайта кеп тексерген, ол кезде біз жұмыстары болып қалдықта, терезеден кеп қарай сатты да, ой, үйдің бәрі нормальный деп кетті. Енді қайтып үйді бұзып шығарғанда осында жағдай болды. Ешқандай комиссияда әділдік болған жоқ. Көршілердің жағдайы да осындай. Сарапшылар жарамды деп таныған баспананың қабырғасы жарылып тұр. Жиһаз бен тұрмыстық техника өз алдына бөлінген. Мамандар қисайған баспанаға 400 мың теңге ұсынған. Егер қанағаттанбаса, одан да қағыласыңдар деп барлық құжатқа асығыс қол қойдырып әкетіпті. Сіз осы ақшаны алмайтын болсаңыз, сізге осы да бөлінбейді. Сіз қанағаттанбасаңыз, артынша сіз сотқа беріп, соттан өндіріп алыңыз дейді. Мен сонда кімді сотқа беремін? Табиғат апатын ба, жерді ма, суды ма, кімді сотқа беремін? Біз соны түсінбедік. Ал есеп қисап, аспаннан емес тұрғындармен бірлесіп шықты деген шенділер жауаптан аттонын ала қашып отыр. Көмектері тек жұртшылық мүлкін бағалаған компанияны сотқа берсін деуден аспады. Сонда не болмайды, уже олардың счеттары бар, қолдарын қойды олар. Енді олар ақша алады. Ақша алғаннан кейін, пожалуйста, өздері оценщик, өздері жалдап кетсін. Садовой ауылында 72 түтін бар, оның 32-сі бірдей сүріледі делінген. Ал өзгелерінің есеп шоттарына 2-3 күнде өтемақылары да түспек. Бірақ бар дәулетіне қағылған наразы халық жоғарыға арызданбақшы. Түлкі бұланға салынған мәселелерінің ара жігін енді сот шешетін болады. Глезе Мерханқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Су астында қалған Абай ауданына қарасты Жұмабек ауылындағы құлаған 6 үйді қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Соның алғашқысы аяқтау соңына жетіп қалған көрінеді. Бұл құрылыс жұмыстары толықтай демеушілердің қаражатына тұрғызылып жатыр. Сондай ақ зардап шеккен басқа да баспаналарға республикалық бюджеттен қаражат бөлінген. Ауылдың жағдайымен танысып қайтқан Айман Сағатайдың бейнематериалында. Жұмабек ауылының 17 үйін су шайғаны жайлы өткен хабарларымызда айтқан болатынбыз. Арнайы комиссия шешімімен 6 үй толықтай қайта тұрғызылудан өткізілетін болды. Баспаналарды қалпына келтіру жұмыстары өткен айдың 28-нен басталып кетті. Демеушілер өз қолдарын алған құрылыс жұмыстарын аяқтауға жақын қалды. Бұрынғы саманнан салынған қабырғалары жұқарған болатын. Біз жылы әрі қалыңдатып салдық. Онымен қоса аумағы да бұрынғыға қарағанда үлкенірек. Міне, 1-2 күннің ішінде толықтай бітіреміз. Десекте Әлібековтер отбасы баспанасының алдыңғы үш бөлмесінің қалпына келтіруге кіріскендер арғы бөлмелерде жөндеу жұмыстарын жүргізбейтінін ашық айтқан.
Мен мынаны былтыр өзім құйған, бұның несі мынандай қаған. Мен аны өзім құйған. Енді ана кісілер күтпеген үйді қарамаған, мынандай құймаған, қалай өз солай тұрған. Мен өзімше қайдан білейін. Мынаны құйып қойғаны, енді осыған қарап, бәрі тамаша жақсы. Ал ауыл басшысы арнайы комиссияның шешіміне жүгініп, басқа су шайған бөлмелерді жөндеуге тек қаражаттың бөлінгенін алға тартып отыр. Енді үй иелері қалған жұмыстарды өз күшімен жүргізілетін болады. Енді ол жақ бөлігіктеріне өтеме ақы төленді, ол үйдің қабырғасы барлығы, негізгі қабырғалары жақсы бүтін ғой. Тек қана оған жаңа косметикалық жұмыстар керек, ремонт жұмыстары, жеңіл-желпі жөндеу жұмыстары, ақтау, сылау деген сияқты, сырлау, ол жұмыстар жүргізіледі. Екі баланы жетілдіріп отырған жанұяның алда жөндеу жұмыстары бастан асатыны айдан анық, десек те қосалқы бөлмелердің қайта қалпына келтірілгеніне үлкен көмек, дейді зардапшылар. Енді семьямыз бәрі, балалар аман, әйтеуір суда қалған жоқпыз. Соған ырзамын мінекей. Облыс әкімі, аудан әкімі, ауыл әкіміне, тағы қызметкер адамдарға мінекей көмектесіп, тамақты, продуктыны бәрін әуелден бері жүгіріп жүрмін. Ауыл әкімі жақсы, бәрі көмектесіліп жатыр. Көңіл күйіміз жақсы, басқа не айтарым жоқ, бәрі жақсы. Бұл ауылдың су астына кеткен алты үйінің үшеуіне демеушілер осылай қол үшін беріп жатса, қалған үшеуіне республикалық бюджеттен қаражат бөлініпті. Соның арқасында бұл үйлер жазғы мерзім ішінде толықтай жөндеуден өтетін болады. Айман Сағатай, Олжас Қаббас, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алда шағын жарнамалық үзіліс, содан соң жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Стандартная система «Профиль Галвин». Профиль Галвин 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Профиль Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Облысымыздың индустрияландыру картасы тағы жобамен толықты. Аймақ басшысы бастаған үйлестіру кеңесінің мүшелері жаңа өндірістік жоспарлармен танысып, қолдау білдірді. Сонымен қатар жиынға қатысушылар бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына ұсынылған кәсіпкерлердің өтініштерін де қарастырды. Үйлестіру кеңесінің мүшелеріне ұсынылған алғашқы жоба кондитерлік өнім дайындайтын Қарағанды кәмпиттері жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің цехын модернизациядан өткізу ұсынысы болды. Аталмыш мақсат жүзеге асса, кондитерлік комбинат 150 түрлі шоколад пен карамель өнімдерін дайындап шығаратын болады. Жоба құны 16,8 миллиард теңге. Жаңа цех ашылғанда 400 адам жұмыспен қамтылмақ. Еліміздің сұранысын толық өтейміз деген кәсіпкерлер Ресей мен Германия нарығына да шығуды жоспарлап отыр. Жоба қуаттылығы жылына 60 мың тонна өнім дайындау. Оның 20% Ресей нарығы мен 10% Германия тұтынушыларына жіберілмек. Дегенмен бұл көрсеткіш болашақта өсе түседі. Сонымен қатар кеңес мүшелеріне Алайғыр кен байыту комбинатының жобасы да көрсетілді. Қарқаралы мен шет аудандарының шекарасына орналасқан аталмыш өндіріс орны полиметалл өнімдерін дайындайтын болады. Индустрияландыру картасына ұсынылған келесі жоба қағаздан санитарлық гигиеналық өнім дайындайтын Sunpaper компаниясы. Құны 5,7 миллиард тұратын өндіріс іске қосылса, облысымызда дәретхана қағазы, майлық сынды тазалық құралдары шығарылмақ. 2016-2017 жылдары модернизация жұмыстарын аяқтауды жоспарлап отырмыз. Одан кейін қағаз өнімдерін дайындайтын құрылғылар орнатыла бастайды. Өндіріс іске қосылса, 120 адам жұмыспен қамтылмақ. Облыс әкімі аталмыш жобаға толықтыру енгізуді тапсырды. Кеңес мүшелерімен дауысқа салған соң үш бизнес жоспарда индустрияландыру картасына қосылды. Бұдан бөлек отырысқа қатысушылар бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында кәсіпкерлердің субсидиямен қаржылай лизинг бойынша өтініштерімен танысты. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кәсіпкерлікпен айналсам десеңіз, бағыңызды сынап көріңіз. Себебі қаламызда бүгін бірқатар жастар өз жобаларын ұсынып, бизнеске алғашқы қадамдарын жасады. Сарыарқа технопаркі мен даму қоры ұйымдастырған бұл шара жемісті болса, жыл сайынға дәстүрге айналмақ. Жасталғамайтын бұл сайысқа 20-дан астам жоба өкілдері қатысуға өтініш білдірген. Келіп түскен жұмыстарды қазылар мүшесі талқыға салып, жан жақты қарастырыпты. Қаржы мәселесі мен тиімділігін алға тартқан төрешілер ең жақсы үш жобаны іріктеп аламыз, дейді. Сонан соң жас кәсіпкерлер үшін бизнес саласына даңғыл жол ашылмақ.
Если данный проект у нас егер бұл стартап сапалы түрде жүзеге асып өз мақсатына жетсе, біз жеңімпаздар үшін инвестиция құйып, халықаралық деңгейге шығарамыз. Жекеменшік балабақша туралы өз жобасын ұсынған Айдана Мамбетова бүгінгі байқауға біраз дайындалыпты. Болашағың жарқын болу үшін әрекет жасауды бүгіннен бастау керек дейді сайыс қатысушысы. Бизнес жоспарын пысықтап, қателіктерін қалыпқа келтірген ол, жобамды қорғауға дайынмын, жеңіске жетуге барымды саламын деген өз ойын жасырмады. Мен бүгінгі стартаптан көп үміт күтемін. Және де осы стартапқа өзімнің жобамды ұсыну себебім Қазақстандағы жастар арасындағы бизнестің дамуына өз үлесімді қосқым келеді. Стартапта бұдан бөлек талай жобалар ұсынылды. Игі шараның бастамасы көңіл қуантады. Ұсыныстар мен тың идеяларын ортаға салған жас кәсіпкерлер осындай сайыстар тоқтап қалмай өз жалғасын тапса екен дейді. Көптеген байқаулардың дәстүрге айналмау себебі қаржының тапшылығынан екенін ескерген ұйымдастырушылар бұл мәселенің алдын алып шешімін тапқанын ашық айтты. Ахмет Балтанова, Жаслан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 11-ші сынып түлектерінің сынақ тапсыру күндері жақындауда. Маусым айының 1 мен 15 аралығында елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу өткізіледі. Облысымыздан 5242 мектеп түлегі қатыспақшы. Қаламыздың нөмір 38-ші гимназия оқушылары ұлттық бірыңғай тестілеуден өту үшін бар күштерін салуда. Ата-аналарымыздың үмітін ақтап, ұстаздарымыздың көңілдерінен шығуымыз керек дейді. 11-ші сынып оқушысы Елена Катунина барлық уақытымды дайындыққа бөлемін дейді. Қазақстан тарихын жетік білмегендіктен осы пәнге ерекше назар аударады екен. Таңдау пәні ағылшын тілі. Болашақта шет елге барып, басқа ұлт өкілдеріне сабақ беру менің арманым дейді. Менің ата-аналарым жақсы адамдар. Мен сынақтан өтпей қалсам да, олар маған түсіністік танытады. Олар маған бұны ешқашан бетіме басып айтпайды. Әрине, олар менен көпті күтеді. Мен де олардың үмітін ақтаймын деп ойлаймын. Ұлттық бірыңғай тестілеу қазақ және орыс тілдерінде 5 пән бойынша тапсырылады. 4 міндетті пән және 5-іншісі таңдау пәні болып табылады. Әр пән бойынша 25 сұрақ ұсынылып, сынақты өткізуге 3,5 сағат уақыт беріледі. Аталмыш тестті қайта тапсыруға рұқсат етілмейді. Бір айта кетерлігі, бұл сынаққа ешқандай өзгеріс енгізілмеген. Бұрында парақшаға оқушының тегі жазылса, енді оқушының жеке сәйкестендіру нөмірі жазылатын болады. Аталмыш шара шағымданушылардың болдырмауы мен баланың психикасына әсерін тигізбеу мақсатында жасалынды. Былтыр облыс бойынша ұлттық бірыңғай тестілеудің орташа көрсеткіші 76,9% құраған болатын, ал осы жылы мектеп мұғалімдері мен білім басқармасының мамандары одан да жақсы көрсеткіштерді күтуде. Ажар Молдашева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспан, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шертпе күй өнерін насихаттаушы Күлмара Рахымбекқызының күй құдірет атты шығармашылық кеші болып өтті. Домбырашы Сонау Қыздарбек, Тәттімбет, Аққыз сияқты шертпе күй шеберлерінің өнерін бүгінгі ұрпаққа жеткізушілердің бірі. Аталмыш шара Тәттімбет Қазанғабұлының 200 жылдығына орай ұйымдастырылды. Күлмара апай Ақтоғай өңірінің тумасы, алғашқы ұстазы әкесі Рахымбектің үйретуімен қолына домбыра алады. Есейе келе арқаның мың толғауын кейінгі ұрпаққа аманат етіп қалдырған Аққыз күйшінің соңынан ере жүріп біраз тәлім алады. Ертедегі шертпе күй шеберлерінің шығармаларын осы Аққыздан тыңдап қабілетін шыңдайды. Бүгінде домбырашының балалары мен немерелері де күй тартып, асыл өнер атадан балаға мирас болып келеді. Сармантайдың оспасары, анау Сатанның, анау Шалғынбайдың ертедегі күйшілердің көне күйлерін жаңағы қыздың күйін соларды тартып жүр. Өйткені көп жастарға үйреттім оны. Күлмара апай ауылда алғаш рет фольклорлық ансамбль құруға атсалысады. Мағауия Хамзин сияқты белгілі күйшілердің алдын көреді. Қазіргі таңда күйші Ақтоғайдағы Тоқырауын толқыны халықтық фольклорлық ән-би ансамблінің белді мүшесі. Бұрынғы өткен өнер тарландарының ізімен өзі де күй шығарып, ғажап дәстүрді жалғастыруда. Бұл сөздің қолтаңбасы сол уақыттағы ескі халық композиторлардың, ескі орындаушылардың мәнерінде бұл бұзылмаған арыс қазақы тұрпатта орындайды күйді. Күйшінің жан серігі домбыра.
өзінің ізін басып жолын қуып келе жатқан баласы қайтыс болғанда ана сағыныш атты күйін шығарады. Өмірдің қабаттасқан қуанышы мен қайғысында ішкі шерімді де осынау қос ішекті қутақтайға ақтырамын дейді Күлмара Рахымбекқызы. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан студенттер альянсының құрылғанына 10 жыл. Қарағандылықтар аталмыш мерейтойды Саржайлау кинотеатрында лайықты атап өтті. Жастар қозғалысының дамуына зор үлесін қосқан мүшелер марапатталып, арта әнге ұласты. Альянс мүшелерінен үйренгенім мен түйгенім мол. Банк колледжі штабының көшбасшысы Әсел Төлеубай осылай дейді. Соның арқасында биыл жыл студент атағына ие де болыпты. Қатарластарының ылғи алды болған бойжеткен талай асуларым әлі алда дейді. Біз жаңағы адамдарға, зардап шеккен адамдарға, немесе де басқа да адамдарға көмектесуге дайынбыз. Қазақстан студенттер қозғалысы 2005 жылдың қаңтарында өз жұмысын бастаған. Негізгі мақсаты жастардың мүдде құқықтарын қорғап, мемлекеттік білім сапасын арттыру. Еліміздің 130 жоғары оқу орындарының 30 мыңға жуық белсендісін шоқпағында ұстаған жастар альянсының саны күн санап артып отырған көрінеді. Барлық біздің жан демеушілерге үлкен алғысым шексіз. Алдағы да осы еріктілер және белсенді студенттердің саны көбейеді деп ойлаймын. 10 жылдық мерейтой салтанатында қала бойынша белсенділік танытқан қозғалыс мүшелері алғыс хаттармен марапатталды. Қазақстан студенттер альянсының дамуына атсалысып жүрген жастарға алғысымыз шексіз дейді штаб басшылары. Сымбат Санатқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы ұжымы бүгінгі отбасы мерекесіне орай перзентханаларда арнайы акцияларын ұйымдастырды. Құттықтаулар мен сыйлықтардан өзге ақ халатты жандар отбасылық құрамадан спорттық ойындар мен шараны жалғастырмақ. Толығырақ келесі бейнематериалда. Дүниеге сәбилерін аман есен әкелген аналардың қуанышында шек жоқ. Бір емес қос мерекені атап өтпек болған жас аналарға облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру қызметкерлері ақыл кеңес айтып қана қоймай, сый-сияпат көрсетті. Отбасы күніне арналған шарада бірнеше перзентханалар қамтылды. Акция бірнеше күнге созылмақ. Атаулы мерекеде жанұялар арасында спорттық жарыстар да өткізілу көзделіп отыр. Сонымен қатар біз Топар елді мекенінде де акциямызды жалғастыратын боламыз. Онда біздің қызметкерлер спорттық ойындар отбасылар арасында түрлі жарыстар өткізетін болады. Жыл сайын атап өтілетін бұл шара отбасылық қарым-қатынасты нығайта түсетіні анық. Оның ішінде жанұя құрып отбасылық өмірге жаңа қадам басқан жанұяларға басты назар аударылмақ. Аймасақтай, Бұлтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарына тоқтала кетсек, қаламызда үстел теннисінен Азия біріншілігіне іріктеу турнирі өтуде. Халықаралық жарысқа елімізбен қатар Иран, Қырғызстан, Түркменстан мен Өзбекстан спортшылары қатысуда. Бірнеше күнге жалғасатын ойындар барысында Малайзия елінде өтетін құрлық біріншілігінің жолдамалары сарапқа салынбақ. Іріктеу турниріне Орталық Азия өңірінен 40-қа жуық жасөспірім спортшылар жиналды. Жарыстың деңгейі жоғары, қатысушылары да осал емес. Себебі турнир жеңімпазы Куала-Лумпур қаласында өтетін құрлық чемпионатына жолдама иеленеді. Иран, Өзбекстан және Қазақстан спортшыларының дайындықтары жоғары. Әсіресе қазақстандық бойжеткендердің жеңімпаз атануларына үлкен мүмкіндік бар. Себебі біздің құрамадағы 3 қыздың әлемдік рейтингісі бар. Олардың екеуі қарағандылықтар. Жарысқа қатысушылардың бірі өзбекстандық спортшы Регина Ким. 6 жыл бойы үстел теннисімен айналысып жүрген жасөспірімнің жетістіктері де аз емес көрінеді. Регинаға қазақстандық спортшылар жақсы таныс екен. Бұл жарыста басты бәсекелестеріміз турнир қожайындары болады дейді ол. Жарыстың ұйымдастырылу деңгейі көңілімнен шықты. Дайындығымыз жоғары, жеңіс үшін жанымызды саламыз. Біздің басты қарсыластарымыз қазақстандық теннисшілер. Турнирді Сарыарқа жерінде ұйымдастырудың маңызы ерекше. Бүгінде Қарағанды спортшылары елімізде үздік болып табылады. Стол теннисінен ұлттық құраманында негізгі бөлігі біздің жерлестерімізден жасақталған. Жастар спорт кешенінде өтіп жатқан жарыс мамырдың 16 жұлдызына дейін жалғасатын болады. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге осы, зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.